Темір ауданы биыл интернетпен толық қамтылады. Ұялы байланыс ауқымы кеңейді, мұнайлы өлкеде өндіріс өнімі азайды. Алайда жұмысшы санын қысқарту мәселесі мүлде көтерілмеген. Ауыл адамдары да сұранысқа сай бейімделді. Ауыл шаруашылығына ден қойғандары бар. Қауын қарбыз өсірудің пайдасы көл көсір екенін білген кәсіпкерлер көгін себу аумағын кеңейтпек. Осы және өзгеде қарымды істер жайы көшпелі баспасөз мәслихаты кезінде айтылды. Аудан жайы келесі бейнематериалда. Мұнайлы Темір ауданында өндіріс өнімі сәл төмендеген. Журналистер алдында жыл ішіндегі атқарылған жұмысты қорытындылаған аудан әкімі Жолдас Батырхан жұмыс орнын қысқарту жалақы мәселесінің туындамағанын айтып берді. Өндірістің өнімі сәл-пәл төмендеді, дегенмен жұмыстан қысқарту, айлық жалақыны кеміту деген болған жоқ. Керісінше, енгіду осы жылдың өзінде 30%-ға айлық жалақы, кеңгек СМПС Ақтөбемұнайгаз 30%-ға жалақы өсірді. КМК деген мекеме бар, қаңтар айынан бастап ол да 30%-ға жалақысын арттырды. Жұмысшыларды қысқарту мәселесі қазіргі таңда ауданда ондай болып жатқан жоқ. Аудан оқушылары дәстүрлі форматта және қашықтан оқып жатыр, әсіресе интернеті жоқ ауылдарда балалар мектепке барып жүр. Жоспар бойынша биыл аудан 100% ғаламтормен қамтылып, ұялы байланыс сапасы артады. Биылғы жылдың өзінде біз 8 елді мекенге интернет, жоғары жылдамдық интернет тартып жатырмыз. Осы жылдың аяғына дейін Темір ауданында кең жолақты интернет барлық жерде қамтылады деп отыр. Тілшілер аудан әкімінен індетпен күрес жайын сұрады. Бір қуантарлығы мұндағы дәрігерлер коронавирус жұқтырмады. Науқастанған да ешкім жоқ. Бұл кәсібиліктің көрсеткіші дейді аудан әкімі. Сонымен бірге ауруханаларда вирус жұқтырып ем қабылдап жатқан ешкім жоқ. Ауданда қазіргі таңда біз 2 айлық дәрінің қорында әзірледік. Енді себебі коронавирустың, яғни әлемдік пандемияның 2-ші толқыны келуі мүмкін деген қауіпке біз дайындалып жатырмыз. Аудандық ауруханамен сол дәрі қорын жасақтадық. Үкіметтің тапсырмасы негізінде СК фармация мекемесі аудандық жеке аптекаларға мына пандемияға егілетін дәрілерді жеткізіп беру бағытымен жұмыс жасап жатыр. Өз қаржысының есебінен. Ал ауруханада емделетін адамдарға біз дәрі қорын 2 айға жасақтадық. Қазір бар. Сонымен қатар, ауруханаға еткенде біз жаз айларында көрдік, себебі науқастар көбейген жағдайда бір ауруханада емдеу мүмкіндігі жоқ. Сол себепті 2 орталық бөлек әзірледік, провизорный орталықтар. Сол жерлерде, яғни 100 адамға дейін біз жатқызып емдей аламыз. Сонымен қатар ИВЛ аппараттарын қажетті құралдарды толық қамтамасыз етіп қойдық. Аудан орталығы Шұбарқұдықта биыл жол жөндеу жұмысы қарқын алды. Бұрын асфальт төселмеген көшелер жаңарып, жүргіншілер үшін арнайы тас төселді. 700 миллиондай ақша бөлді бюджеттен. Соның ішінде 20 километрдей тротуарымыз бар істелінген. 3 көшеге орташа жөндеу жолымызды, 4 көшеге жол құрылысын жасадық. Сонымен жолымыздың бәрі жаңарып, жасалып қалды. Қопа ауылының да ажары кірді. Мұнда 2000-нан астам тұрғын бар. Ауыл суы орталықтандырылған, көгілдір отыны әр үйге тартылған. Ауылға кіреберіс жолы жөнделді. 320 орынды мектеп, 50 орынды балабақша жұмыс істеп тұр. Ауыл клубы да көпшілікті қуантады. Биыл ауыл түлектерінің көмегімен сквер салынды. Ауылдан шыққан түлектердің көмегімен 3 200 000-ға ауылымызда жаңадан сквер жасақталып, ішіне әке мен анаға арналған ескерткіш орнатылды. Жалпы халықтың тұрмыс жағдайы жақсы, ілгерілеу бар. Мал басы да жылма-жыл өсіп келе жатыр. Ал Кеңкияқ ауылында су құбыры жаңартылып жатыр. Бұл жұмыс жыл соңына дейін аяқталады. Сонымен бірге ауылда бой көтеріп жатқан дене шынықтыру, сауықтыру кешенінің құны 240 миллион теңге. Құрылыс шілде айында басталды. Жергілікті тұрғындар жұмысқа алынған. Осы ауылдың тұрғындары нелер жұмысқа орналасып, жұмыс жағдайын шешіп отыр бұлар. Келіп. Сосын тағы айта өтетіні мына бүгінгі жұмыстар мынау кеш басталса да, бірақ мына жұмысын бағыты несі осы жылдың аяғына шейін үлгеріп қалады деп отырмыз. Аудан халқының көбі вақтылық әдіспен ірі мұнай компанияларында еңбек етеді. Ал Ерлан Алмағамбетов 2 жұмысты қатар алып жүр. Ол ауыл шаруашылығына да ден қойған. Мал бағат соңғы жылдары қияр мен қызанақ, қауын қарбыз өсіруді кәсіп еткен. Түсімі жаман емес, әр гектарынан 30-40 тоннадан өнім алып отыр. Оны ауылдастарына арзан бағаға сатат. Мысалы, облыс орталығында қарбыздың келісі 150 теңге шамасында. Бұл жерден 50 теңгеден алуға болады. Істің ілімін тапқан шаруа тамшылатып суару әдісін қолданады. Мұнайға барға тырысқан мен енді мұнайда тек айлыққа алатын. Ауыл шаруашылығында еңбек етсең, мысалға, бір жыл жүріп мұнайда алған ақшаны агородта бір шай-төрт айда табуға болады да. Зато қалған еңді үйде оласың, еще плюс жұмыс жаласың ғой енді, басқа адамға жұмыс бересің. Басында негізі ақша шығарасың, капельный лентеге, пленкісіне, бірақ содан кейінгі уақытта уже адам жұмыс істеуге жеңіл. Мысалға, мынандай поледе, егер баяғы немен суарымен, жаңағы арқпен суаратын болса, бұларда 20 адам жұмыс істеу керек. А біздер 5-6 адаммен осының бәрін атқарып шықтық ала жаздай. Досжан Хазірет мешіті Қазақстанның киелі жерлер географиясы жобасына енді. Мұнда биыл қалпына келтіру жұмысы жүріп жатыр. Құрылыстың басқасында маңғыстаулық шеберлер жүр. Маңғыстаулық Жаңаөзеннен шығатын, карьерден шығатын тас мынау, ақ тас. Біздер ақ тас дейміз. Орысша айтқанда меловой дейді. Сонымен салынып жатыр. 7 шәкіртім келді өзім. Шәкірттерім, шебер жігіттер, художественный оққан, білген, осы строительствомен көп жылдан бері құрылыс. Ол қолмен салынады түгел. Мен сызып берем, қандай өнер керек екен, соны соған қарап бағытымен солай салынады. Мөрін қайдан алдыңыздар? Мөрі мен мына мешіттің ішінде бар. Бұрынғы көне соған бағыштап, соған қарап, ретіне қарай солай салдық. Осы Ақтөбенің мөрде Алланың құлы Досмұхамбет Қашшағұлына берілген деген мөр. 1248 жылы берілген екен мөр. Сонымен бірге бұлағымен алма бағы жаңартылады. Қайтадан алма бағын жасау деген жасауға жұмыстанып жатырмыз. Қазір таңда 200-дің үстінде тал егіп қойдық. Терегі бар, басқа ағаштар бәрінде. Енді жеміс ағаштарын алма бағаны өшірге егеміз. Темір ауданының түйінді мәселелер де бар. Біріншіден ауыл тұрғындарының көбі жоғары жалақылы мұнай мен темір жол саласында жұмыс дегенді қалайды. Екіншіден ауданішілік, ауылышілік жолдар құрылысы да мол қаржыны қажет етіп тұр. Бұл мәселе мемлекеттік бағдарламалар аясында өз шешімін тапты. Өндіріспен айналысатын тек қана екі-ақ округ. Олар Кеңгияқ және Саркөл. Яғни мұнай және газ өндіріліп жатқан аймақтар. Ал қалған 23 ауылдың тұрғындары негізінен ауыл шаруашылығымен шұғылданады. Қазіргі таңда бізде 300-ге жуық ауыл шаруашылық құрылымдары бар. Мал басы жылма-жылы өсіп келе жатыр. Енді малдың өсімі қазіргі таңда ешкімге де таңсық емес. Бұл жалпы республика көлеміндегі атап өтерлік мәселе. Ендігі таңда біздің алдымыздағы негізгі мәселе мал өнімдерін өңдеу. Яғни сонымен қатар мал тұқымын асылдандыру. Айта кетейік, ауданда қазір асыл тұқымды мал үлесі 60%-дан асқан сүт өнімдерін өңдейтін екі цех іске қосылды. Махаббат Мейрамбекқызы, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.